Урал қалалық қорғаныс. Қазір қоғамда жиі талқыға түсетін тақырыптардың бірі жастардың бойындағы отанға деген сүйіспеншілікті қалай арттырамыз. Жастардың бойындағы патриоттық сезімді оятуда қандай жұмыстар атқарылуы тиіс? Мектептегі мұғалімдерге бәрін сырып тастау жұмыстың ең жеңілі. Ал патриот ұрпақ тәрбиелеуде ата-ананың рөлі қандай? Немесе оның ортасы, жүретін, бірге ойнайтын достарының ықпалы қандай? Жалпы елге, ұлтқа, отанға қызмет ететін патриот ұлтжанды ұрпақ тәрбиелеуде қоғамның алдында қандай міндет тұр? Біз бүгін осы тақырыпқа талдау жасайтын боламыз. Сіздермен бірге мен Жанат Көшкінбай, эфирде Айтарым бар тоқшауы. Біз тікелей эфирде жұмыс жасап отырмыз. Тікелей эфирдің телефон экранда көрсетілген осы телефондарды теріп хабарласуыңызға болады. Ал біз алдымен бағдарламан қонақтарын таныстыруды бастаймыз. Дүйсенғалиев Роман Сүлейменұлы, Орал қалалық қорғаныс істері жөніндегі басқармасының әскерден тыс даярлау бөлімінің басшысы. Екінші, Ұлықпанова Самал Ерланқызы, Асан Тайманов атындағы нөмір 34-ші мектептің директорының орынбасары. Ары қарай кеттік, Әубәкір Ертуған Ержігітұлы 55-17 әскери бөлімінің рота командирінің орынбасары. Сонымен қатар бізде Әбдірасын Әлішер Нұриденұлы қатысып отыр, батыс өңірлік қолбасшылығы басқармасының басшысы. Құрметті қонақтар, біздің студиямызға қош келдіңіздер. Енді тақырып алдын ала ескертілді, патриот ұрпақ тәрбиелеудегі қоғамның орны. Әлемге танымал ұстаз Әл-Фараби айтқан, тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қашшауы деп. Адам баласының еш жерден білімді болса да, оның бойында отанға деген сәл титімдей болса сезімі болмаса, ол адамның елге қызмет етуі екіталай. Осы ретте патриот ұрпақ тәрбиелеуде қоғамның алдында қандай міндет тұр деп есептейсіздер? Аға, өзіңізден бастайық, Әлішер Нұриденұлы. Дұрыс, өте өзекті мәселе бүгінгі қозғалып отырған тақырып. Біз енді мына әскери қызметші болғандықтан патриоттық тәрбие дегеніміз қазір кезде көп айтылып жатыр ғой, мысалға жаңа қазақстандық патриотизм дейміз, мысалы елбасы өзінің жолдауында айтып өткен. Ал жаңа қазақстандық патриотизм дегеніміз бұл енді қазір кездегі қоғамдық келісімді насихаттау және оны дамыту әрі бекіту. Бұл дұрыс қойылған мәселе алдағы уақытта, өйткені біздің көп ұлтты еліміз, көп конфессиялы, сондықтан да бұл өзекті мәселе. Ал әскери қызметшілердің арасындағы патриотизмге келетін болсақ, бұл мәселеде жасалып жатқан жұмыстар өте көп. Өте көп. Дәл қазіргі кезде, өзіңіз атап өткендей, отбасында тәрбиеленген, тәрбие басы тал бесіктен деп айтады қазақ. Сол үй басында, үйде өзінің ортасында өскен балдар ертеңгі күні әскерге келеді. Мен айтпаймын, қазіргі кезде балдардың арасында патриотизм жоқ деп. Бар. Бар, дам келе жатыр. Патриотизм деген сөзіміздің өзі бұл отандас деген сөз ғой. Мысалы, гректің патриот деген сөзі бұл отандас. Сондықтан да отанды сүйу, патриотизмге тәрбиелеу дәл қазіргі жұмыста жүргізіліп жатыр. Ал өзекті мәселелердің бірі дәл қазіргі кездегі бұл қазір жастар кітап оқымайды. Кітап оқымайды. Дәл қазіргі кезде мына енді интернет дейміз ғой, ғаламшар. Соған байланып қалдық барлығымыз. Сондықтан да телевидение қазіргі кездегі сол арқылы көбірек тәрбиелеу керек. Ал бұл жұмыста жүргізіліп жатыр. Мысалға отандық телеарналардан дәл қазіргі кезде еліміздің батырлары, тарихы көптеп көрсетіліп жатыр. Оны тек қана көре білу керек, түсіне білу керек. Сондықтан да ол ауызды қушеппен сүртуге болмайды, ешқандай жұмыс жүргізіліп жатыр деп. Тек қана соны әркім өзінің үлесін білсе, мысалға алатын болсақ, мен өзімді мысалға алайын. Мен не істеп жатырмын? Отанымызға тәрбие беру жөнінде. Мысалға менің екі ұл бір қызым бар. Соларға қандай тәрбие беріп жатырмын? Отанды сүю жолында. Одан келесі мәселе, бұл менің қарамағымда қанша әскери қызметшілер бар. Оларға қандай тәрбие беріп жатырмын? Мен өзім
басшы ретінде, офицер ретінде ғана тәрбиелеп жатырмын. Мен мысалға балаларыма айтам, үлкен ұлым айтам бар ғой да, Абайды оқыдың ба деймін. Оқыдым дейді. Абай неден басталады? Адам осылай мінекей сөйлей білсе, отанын түсіне білсе, мемлекетіміздің неден құрылғанын, қай кезден басталғанын, мысалға былтырғы жылы 550 жылдығын Қазақстан еліміздің атап өттік. Оның барлығын егер білсе, адамның бойында отанға деген сүйіспеншілік оянады. Рахмет аға, көп-көп рахмет. Роман Сүлейменұлы, өзіңіздің пікіріңізді білдіріп кетсеңіз, қазір патриот ұрпақ тәрбиелеуде қоғамның алдында қандай негізгі міндет тұр есептейсіз? Енді жаңа ағамыз айтып кетті ғой, патриоттық тәрбие жалпы отбасынан басталады. Ең басты өзегі, бастау алатыны сол отаннан, отбасынан. Ол жаңағы ата-анасының балаға берген тәрбиесі, оның болашақ өмірге даярлауы, тәрбие беруі, отанды сүю, отбасын сүю. Жалпы отанды сүю, өзім ойлаймын, отбасын сүюден басталады. Отбасын сүйе білмеген, өзінің ағайын тумасын айналасында жора жолдастарын сүйе білмеген адам отанды да сүйе білмейді. Оның болашағын білмесе, отанның өткен өмірін білмесе, оның сол отан үшін жаңағы тектейді бір өз тарапынан бір көмек көрсетілмесе, ол жағынан ештеңе білмейді деп ойлаймын өз басым. Сол себепті елінің өткенін, болашағын барлығында білу керек. Білмеген жерде ата-ананың міндеті оған түсіндіру керек. Қазақстан тәуелсіздік алғалы қанша жетістікке жетті, оған дейін нендей күйде күй кештік деген секілді. Осының барлығын саралап, баланың бойына сіңіре білу керек. Самал Ерланқызы, енді патриот ұрпақ тәрбиелеуде бастапқы күш мектеп мұғалімдеріне түсетінін бәріміз де біліп отырмыз, иә. Жаңа айтып жатырмыз ғой, ең бірінші тәрбие ата-анадан басталады десек те, ата-ананың айтқанынан бөлек ұстаздардың жұмысы бар, иә. Осы ретте қазіргі таңда мектептерде қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Жалпы мектептер Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі бекіткен 2009 жылы 16 қарашада нөмір 521 бұйрығының негізінде тәрбие тұжырымдамасын негізгі басшылыққа алып жұмыстанады. Осы тәрбие тұжырымдамасы негізінен 8 бағытпен жұмыстанады, ал қала мектептері өздері бекіткен 10 бағытпен жұмыстанады. Соның ең бірінші бағыты қазақстандық патриотизмге тәрбиелеу, азаматтыққа және құқықтық тәрбие беру. Негізгі бұл бағыттың мақсаты әрбір оқушының бойында патриоттық тәрбиені қалыптастыру, сонымен қатар құқықтық сауаттылыққа үйрету, сонымен қатар қазіргі мәселелерге байланысты сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мәселелері кіреді, сонымен қатар қазіргі жағдайда көп болып жатқан зорлық-зомбылықтың алдын алу мәселелері кіреді. Осы мәселелердің барлығын осы бірінші бағытта 25 шақты шараны ұйымдастырып, ең бірінші шарамыз 1 қыркүйек күні басталатын патриоттық сабақтан басталады. Содан кейінгі ары қарай патриоттық 1 желтоқсанның өткізілетін президент күні, 16-жылдық өткен тәуелсіздік күні, рәміздер күні осылай өткізіле береді. Яғни барлық сыныптарда осы патриоттық бағытта ашық тәрбие сағаттары ұйымдастырылады және мектепішілік үлкен ұжымдық шаралар ұйымдастырылады. Осы бағытта және көптеген акциялар барысында, көптеген патриоттық клубтармен бірігу барысында көптеген осындай шаралар өткізіліп жатады. Жалпы мектептің үлесі осы шараларды өткізу арқылы әрбір баланың бойында патриоттық сезімді ояту болып табылады. Осы шаралардан қатар ең үлкен мән мектептің кіреберісінде, әрбір мектептің кіреберісінде мемлекеттік рәміздер бұрышы ұйымдастырылады. Осы рәміздерді қастерлеуден басталады негізі әрбір баланың патриоттық сезімі. Осы әрбір сенбі сайын әрбір мектепте сап түзе өткізіліп тұрады. Осы кезде жанды дауыста біздер әнұран орындатамыз міндетті түрде. Міндетті түрде қазіргі қоғамда болып жатқан саяси патриоттық жаңалықтардан бастаймыз. Жақсы жаңалықтарды айтып, оқушыларға болып жатқан қазіргі әлемдегі жаман мәселелеріміз, жақсы ғана жетістіктерімізді, жақсы мәселелерді айтып, әрбір баланы отансүйгіштікке тәрбиелеу барысында жұмыстанып жатырмыз негізінен. Жақсы, әңгіменің бәрі дұрыс. Үйде де айтылып жатыр, мектеп те айтып жатыр, теледидардан, газеттен де жазып жатырмыз, айтып жатырмыз. Бірақ бала естігі бөлек көргенін де қабылдайды ғой. Мысалға көзімен көреді, мысалы мектепте айтқан әңгімемен көшедегі әрекет, қоғамның ортадағы әрекет басқаша болуы мүмкін. Осы кезде балаға қалай түсіндіресіздер? Осы кезде жаңа сіздің бірінші сұрағыңызға толықтырып кетейін, қоғам қандай рөл атқару керек қазіргі жағдайда? Яғни қазіргі жағдайда қоғамның үлкен мәселесі, бұл жаңа ағамыз айтып кеткен интернет желісі үлкен бізге әсер беріп тұр. Сонымен қатар қоғам не істеу керек қазір? Әрбір мектепте, әрбір ата-ана ең біріншіден балаға ана сүтімен берілетін қазақ халқының, яғни әрбір бала өз тарихын білу керек. Осы тарихтан басталады. Тарихты құрметтеп, тарихын білген бала бүгінгі күнмен өмір сүре алады.
ол келе өткенін білмей, бүгінгі күнмен өмір сүрген бала болашаққа бағдар жасай алады. Осылай ғана әрбір бала өз тарихын біліп, өз ата-бабасын құрметтесе, бүгінгі күні мақтанышпен өмір сүреді. Сол мақтанышпен болашаққа мен не істей аламын, енді осы бабамның жұмысын қалай жалғастырамын деген мақсат қойып, әрбір шарада осындай мақсат қойып өткіземіз біздер. Сонда бала мына шетелде қалып кетпей, өз елінде мен осы елге не істей аламын, мен ата-бабаның ұрпағын қалай жалғастыра аламын деген жұмыстармен осы үлкен отанына деген сүйіспеншілікпен осы елге қызмет етеді деп ойлаймын мен осы бағытта. Әлішер Нұрденұлы, мысалға біз жастарға аға буын әсіресе жиі айтады, патриот болыңдар, отанды сүйіндер, отанға қызмет етіңдер дейді. Бірақ өзіміздің сөзімізге, ісімізге де қарама-қайшы келіп жатады. Ал жаңа айттық, жоғарыда бала көріп қабылдайды. Аға буынынан нені көрді, ағасынан, апасынан, үйдегі ата-анасынан нені көрді, соны жасайды. Осы ретте біздің басты қаруымыз не болу керек? Жалпы отанға қызмет ету неден басталады өзі? Дұрыс айтасыз. Адамның айтары болмаса, берер тәрбиесі болмаса, көргені болмаса, ол ешқандай тәрбие бере алмайды. Сондықтан да іздену керек. Кез келген адам балаға тәрбие берердің алдында отан туралы, отан дей берген ол жақсы, ал отан туралы сен не айтасың? Балаңа, мысалға мінекей Самал ханым айтып өтті, жаңағы оқушыларға не айтасың? Еліміздің жетістігін айту керек, тарихымызды айту керек, сонау Жәнібек керейден басталған, неге соны айтпасқа? Көшпенділерді оқы, білмейсің ба? Оқы. Көшпенділер деген келесідегі Ілияс Есенберлин жазып кеткен бір қойда жақсы тарихымыз бар. Неге соны оқып, соны жүйе-жүйе қып айтпасқа? Осының барлығын егер оқымаса, білмесе, мен ойлаймын бар қойда адамның айтары болмайды. Ал дәл қазіргі кезде жасалып жатқан жұмыстар бар ол. Жаңағы Самал ханымға мен қосыламын. Балдардың қосылып жатқан жаңағы патриот дегеніміз кез келген қазіргі кездегі өздеріңіз білесіздер. Теледидардан кезге айтылып жатады. Кей спортшыларымыз орынға келген кезде мемлекеттік әнұранды білмей тұрады. Мінекей қазір ғой, Самал ханым дұрыс айтты. Егер мектепте солай айтылып жатса, ол қалыптасып кетеді ғой. Оның өзі де бір кішкентай бар ғой да, мынау қарлығаштың қанатымен су сепкендей, ол да бір қосқан үлес. Ал егер ертеңгі күні хандарымызды біліп отса, кезінде Тәуке ханның кім екенін, жеті жарғы деген түсінік қайдан шыққанын, Есім ханның ескі жолы дейміз, оның барлығын егер адам біліп отса, кезіндегі мынау Жәнібектің, Қазыбек бидің сонау қалмақ ханына барып сонда неге құлдыққа түскен, тұтқынға түскен адамдарды алып қайтқан кездегі бар ғой, жаңағы бар ғой да. Біз қазақ деген мал баққан еліміз, ешкімге тиіспей жай жатқан еліміз деп не деген сол бар ғой да, мінекей патриоттық сезімді оятатын сөздер, рухты сөздер бар ғой да. Жаңағы бар ғой да, сен қабылан болсаң, мен арыстан, алысқалы келген біз деген сияқты сөздерді бар ғой да, соны егер айтып өтсек, түсіндірсек, кез келген ойын ойлаймын, адамның бойында былай не дейді мынау, бетіне мұздай су шаш жібергендей бір сезім пайда болады. Яғни тарихтан бастау керек. Жақсы, рахмет. Бізде дайындалған арнайы бейне үзік бар, соны қарайық, содан кейін әңгімемізді жалғастыратын боламыз. Назарымыз экранға. Әскери өмір кім-кімді де қызықтырары сөзсіз. Әсіресе мектеп жасындағы ер балалар осы өмірге құштар болады. Ел алдындағы борышын өтеу кез келген азаматтың міндеті десек, бұл міндетті мектеп жасынан бастап түсіндірген абзал. Бүгін Орал қаласының мектеп оқушылары 55-17 әскери бөлімінде болып, әскер өміріне қажетті бұйымдармен, қару-жарақ түрлерімен танысты. Оқушыларды алып кеп, осы әскери өмірдің қыр-сырымен таныстырып жатырмыз. Жалпы бүгінгі өткізіліп жатқан іс-шара, яғни қазіргі жас ұрпақтың келешекке деген отан қорғауға деген қызығушылығын арттыру мақсатында жүргізіліп жатыр. Әскер қатарында болған адам уақытты бағалауды үйренеді. Себебі бұл жерде әр минут секундына дейін қымбат тұрады. Таңғы 6-да төсектен тұрысымен дереу жұмысқа кірісетін әскерилер берілген уақыттың ішінде киініп, қажетті қару-жарақты асынып, сапқа тұруға міндетті. Сап түзеген сарбаздар тірлігі әрқашан ел назары мен қызығушылығын тудырып келеді. Әскер өміріне деген қызығушылық мектеп жасында басталады. Кейін бұл іске деген жауапкершілік қосылады. Әскер өмірі бұл ойын емес, отан алдындағы үлкен борыш. Біз бүгін бір күндік әскери осы өмірде қаруға келген болатын, біз сондықтан әр азамат өзінің отан алдында өз парызын қорғауы тиіс. Сондықтан сол мен көзімізді ашып
жанағы елімізді қорғауға бір қадам жасауға тырысып жатырмыз. Мектеп жасында оқушылардың отан алдындағы міндеттерін ұғынып өсулері үшін осындай шаралардың маңызы зор. Бүгінгі шараға қатысқан оқушылар алдағы уақытта әскер қатарына барғысы келетіндерін жеткізді. Жанат Күшкінбай, Айболат Жағыппар, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Міне бейнежүктен көргендеріңіздей, жалпы айтамыз ғой жиі, ер адамдардың жаңағы отан қорғауға деген үлесі әскери қызметке барудан басталады, иә? Осы орайда ер туған ер жігіт, сіз сөйлеткім келіп тұр. Жастарды әскер қатарына қызықтыру мақсатында қандай жұмыстар жасайсыздар? Жалпы жастарды әскер қатарына қызықтыру жолында біз көптеген біздің әскери бөлімде іс-шаралар жүргізіледі. Яғни біздің әскери бөлімдерден мектептерге барып үгіт насихаттар, жаңа сюжетте көрсетіліп кеткендей ашық есік күндері, яғни бұл ашық есік күндерінде барлық оқушыларды әскери бөлімдерге кіргізіп, барлық жалпы айтқанда сарбаздың бір күндік өмірімен таныстырамыз. Біз қандай қару-жарақтар, техника, сарбаздардың жататын орындары, соларды көрсету арқылы біз жастардың талабын ашамыз. Рахмет. Роман Сүлейменұлы, қазір өзіңіз енді қорғаныс істері жөніндегі басқарманың маманысыз. Жалпы жастардың әскер қатарына деген қызығушылығы қалай? Енді қызығушылық әрине бар, жоқ деп айтуға болмайды. Себебі өз еркімен келіп атады. Жаңағы түсінбей жүрген азаматтарға түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Жеке кездесу арқылы, ата-аналармен кездесу арқылы жаңағы әскери өмір жаңа айтып отырмын, біздерде осы мектеп қабырғасынан бастап қалалық білім беру бөлімімен қорғаныс істері басқармасының астында оқу жылы басталғанын соңына дейін жаңағы осы жұмыстар жүргіземіз. Себебі мектеп қабырғасынан бастап оқушыларды әскери өмірге дайындау жұмысы. Бұнда жаңағы пневматикалық мылтықтан ату жарыстарын ұйымдастырамыз, спорттық түрлерден жарыстар ұйымдастырамыз. Осы жаңа айтқан әскери бөлімдерге келісу арқылы алып барып, оларында жеке өмірлерімен таныстырамыз. Жалпы әскери қызметшілермен жеке сұхбаттар, әрбір мектепке барып түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Осы бағытта осындай жұмыстар жүргіземіз. Бұның барлығы, жаңағы істеп жатқан шараның барлығы әскери болашақта әскери маман дайындау. Қараңыз, бұл жұмыстардың бәрі дұрыс, енді жастарға айтасыздар, мектеп оқушыларымен жұмыс жасайсыздар. Ұрпақты, мектеп оқушыларын, соның ішінде кішкене жас баланы жасанды патриотизмнен қалай қорғаймыз? Мысалға, әсіресе жаңа сөзіміздің басында айтып кеттік қой, жоғарыда бала көріп қабылдайды. Жақсы, сөзімізді қайтып жалғастырамыз, хабарласып тұрған көрермен бар, кентін тыңдап көрейік. Сәлеметсіз бе, айта беріңіз. Алло. Сәлеметсіз бе, сіз эфирдесіз. Қайырлы уақытында Тұрбат деген байқа бар еді. А? Сұрағыңызды айта беріңіз. Сіз эфирдесіз, хабарласып тұрсыз. Сол вайска азы неге қайтадан бастырып қылында тұр деймін. Тіре бастыру вайскамыз неге бастырып қылында тұр. Көп қақосы экономика болар еді қой біздің мемлекетте. Ал жастарымыздың бәрі азы көшеде бұзушылығын айналып жүр. Аға, сұрағыңыз түсінсізде отырып тұр. Түсініксіз болды, иә. Естіген жоқпыз. А? Аға, сұрағыңыз түсініксіздеу, нақтылап қоясыз ба? Қандай сұрақ сізде? Жақсы, үзіліп кетті, өкінішке орай сұрақ түсініксіздеу болды. Жаңа айтып жатырмыз ғой, бала көріп қабылдайды, иә? Мысалға, ата-ананың айтқаны, мектептің мұғалімі айтқаны, көшедегі бір ғана адамның әрекеті жұп шайып жүруі мүмкін. Ол мүмкін, жаңағы ол да жаңағы тәрбиенің олқылығы болар. Егер жаңа бір көргенде бала айнып кететін болса, ол да бір ата тәрбиенің дұрыс берілмегендігі де шығар. Енді жаңа айтып отырсыз, көріп қабылдайды. Адам көріп те қабылдайды, естіп те қабылдайды, бірақ көрген көбіне әсер етеді. Әсері мол болады. Сол себепті енді жаңағы ақпарат құралдары арқылы, видеороликтер түсіру арқылы, жаңағы әртүрлі шаралар ұйымдастыру арқылы осы бағыттан көп жұмыстануымыз керек. Патриот кетсем болады ма? Жаңа сіздің алдыңызда осында сұрақ, оны аға буын өкілдері ісімен несі сәйкес келмейді деген осы сұраққа байланысып кетеді. Яғни мына қазір телевизорда көптеген депутаттар болсын, министрлар болсын, көптеген аға ғалымдар болсын, барлығы патриот болуға шақырып үндеп атады, бүкіл бағдарламалар түседі. Бірақ өздерінің өмір баяндарын ашып қарасам, бұлардың балдарының барлығы шетелде оқиды, қазақ елінде емес, басқа елде білім алады. Яғни бұл жерде осыны оқып отырған оқушыларда бізге келіп сұрақ қояды, неге өздері былай сөйлейді, істері басқаша деп. Осының өзі балалардың, яғни
қалай айтсам екен, балалардың бойында кішкене нені тудырады, алауыздықты туды, күмәнді тудырады. Неге ісімен несі сәйкес келмейді деп. Жаңа айтып отыр, сол кезде соның бәрін сәйкестендіру керек. Мына қазақ тілінде сөйлейік деп жанышырып айтады депутаттар, а бірақ бүкіл өткізілетін нәрсенің барлығы орысша басталады. Саламатсыздар ма деп бастады, қарғам қалған барлығы процестің орыс тілінде жүреді. А басқа мемлекеттер таза өз тілінде жүреді. Осыдан бастау керек. Мына балалар осыған жаны ашып айтады, бізге келіп, біздер клубтармен, бізде Азамат ұлдар клубы, Инабат қыздар клубы бар, сол мәселелерді қозған кезде неге бізде сәйкес келмейді деп осындай проблемалар тудырады. Яғни осыны тудырмау үшін ісімізбен, яғни іс-әрекетіміз сәйкес болу керек. Оны дәріптейтін мана теледидарлар дұрыс нәрселерді көрсету керек, жаман нәрселерді жасыру керек деп ойлаймын. Рахмет, Самал Ерланқызы. Хабарласып тұрған көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Саламатсыз ба, сіз эфирдесіз. Алло. Саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен мына ағаға рахмет айтайын деп, Париж жайында қозғап отыр ғой ағамыз. Иә. Мысалға келтіріп, мен бір көбінесе мына органның адамдары заң не мына кісіні мысалға келтіріп отыр ғой, қандарды айтып, мен сол кісіге риза болам, соған сол кісіге ризашылығын білдіріп, біріншіден көп көп рахмет аға, осылай сіздер айтып, осылай тарихпен немен келтіріп жастарға. Сосын екінші, мына жастарды армияға неге дайындау дегенде, бұрында біздер енді 2 жыл армияда болып қойдық қой өзіміз. Сол неге бірінші міндетті қылып бүкіл жастарды мектеп бітіргеннен кейін армияға баруға міндетті қылып денсаулығы жарап тұрса, көп көп рахмет, сұрағыңызды түсіндік. Рахмет көп көп. Біріншіден рахмет айтып жатыр аға сізге. Екінші сұрақ, неге мектеп бітірген ұлдардың бәрін әскер қатарына баруға міндеттемейді дейді? Міндеттемейді деген себебі, азамат білім алу керек. Білімсіз әскер қатарына барған адамдан одан не талап қоюға болады? Ол ешқандай мамандық игермесе, ол компьютермен жұмыс жасай алмаса, білімі жетілмеген азаматтан ертең әскер қатарына барғанда одан нендей талап болады? Азамат толыққанды жетілу керек, білім алу керек. Білім алғаннан кейін өз жаңағы отан алдындағы, конституцияның алдындағы борышын өтеуге міндетті. Түсінеді дейсіз ғой? Жақсы, рахмет көп көп. Жаңа Самал Ерланқызы бір керемет мәселені бастап көтерді. Жасанды патриотизм аға. Қазір осы өте бір белең алып кетті. Әсіресе біздің ақын жазушыларымыз экранның алдында сөйлегенде кәдімгі тілдерінен бал тамады. Ал өздерінің балалары қазақша білмейді, балалары өздерінің шығармасын оқымаған. Ал ұрпақтың алдына барып, сіз патриот болыңыз деп әңгіме айтып отыр. Баланың ойында шынымен күмән туады ғой. Дұрыс. Осыларды қалай балаға түсіндіреміз аға? Қалай құтқарамыз жасанды патриотизмнен? Дұрыс айтасыз. Дәл қазіргі кезде біздің қоғамның ауруы десек болады, бұл селқостық, бойкүйездік, адамның бойындағы мен маған не қатысты деген сияқты. Менен не тұр, маған байланып қалған еш нәрсе жоқ. Мен болмасам да басқа адамдар бар ғой айтатын деген сияқты. Сондай бойкүйездік жайлап бара жатыр. Әр адам, мен мінекей бар ғой да осы бағдарламаны осылай енді көмек ретінде барлық адамдарға айтқым келеді. Кез келген адам ойламау керек. Менің қатысты не бар, менде тұрған еш нәрсе жоқ деп. Әр адамымыз бар ғой да мына қоғамдағы болып жатқан жағдайларға өзінің титтей де болса үлесін қосып отырса, мен ойлаймын, адам да заман да алға қарай дамиды. Ал үйіңде сен отбасынан бастау керек. Барлық нәрсені отбасынан бастау керек. Тамақ ішіп отырған кезде, дәл қазіргі кезде бар ғой да, көп мәселелер тамақ ішіп отырған семьяның өзінде, қазіргі кездегі енді бар ғой да, бәрін біз енді қарамағымыздағы адамдармен сөйлесеміз, бірлесіп отырып, ата-анамен бірге отырып, ортақ әңгімеден де қазіргі кезде ауытқып бара жатырмыз. Балаларымен бірге, өзінің бала-шағасымен бірге отырып, әңгіме айтып, оларға үгіт насихат, өзінің әке-шешесі туралы, ата-бабасы туралы әңгіме айтудан дәл қазіргі кезде ауытқып бара жатырмыз. Қазақтың тәрбиесінің өзі дастархан басынан басталған ғой. Осыны айтқым келеді. Дұрыс аға. Хабарласып тұрған көрерменіміз бар, тыңдап көрейік, сосын жалғастырамыз. Саламатсыз ба, сіз эфирдесіз. Алло, саламатсыз ба. Саламатсыз ба. Мен мына әскери жөнінде сұрақ қояйын деп едім. Ұлымды военкоматқа шақыртады, бірақ баламның денсаулығын хирургический здоров деп береді. Ал онда спаечный болезнь бар. Бірақ сол операциядан кейін әскериге қайтадан шақыртуға бола ма? Әлде болмайды ма? Әлде неге оған билет беріп тастады? Бір жылдың ішінде ол себебі 19 жаста 2 рет қана шақыртты, былтыр көктемде и күзде. Әскери неден өткізді де спаечный болезнь бар, ойбай хирургический. Бірақ хирургический здоров деп
қол қойып береді. Ол неліктен, ол әскерге барғысы келеді. Ол денсаулығы былай бұрын кішкентай кезінде неден өтті операцияларды. Бірақ ол здоров почти. Жақсы, рахмет көп хабарласқаныңызға. Тақырыптан сәл ауытқып кетті дегенмен де эфирде пайдаланып сұрап жатыр ғой. Роман Шымин, жауап беріп кетсеңіз, ауыр операциядан кейін жалпы әскер қатарына баруға бола ма? Ауыр операциядан кейін, себебі оған қазіргі таңда нақты айтқан жоқ, нендей операция жасалғаны, қай жеріне жасалғаны, қай уақытта жасалғаны. Егер жаңағы оны жарамсыз деп таныған болса, себебі жаңағы дәрігерлік комиссияның шешімі Қорғаныс министрлігінің медициналық приказына сәйкес ол кісінің жаңа жасалған отасы жағдай ауыр болған сол себепті жаңа оған жарамсыз деп берілген шығар. Оны енді мен қазір жеке ісімен таныспай, ол баланы өзімен көрмей, мен оны айта алмаймын. Оны жаңағы бізге қорғаныс жөніндегі басқармасына келсін. Екінші, төртінші күндері сағат 3-те бізде қабылдау жүргізіледі басқарма бастығымен. Сол жерде нақты жауап бере аламын. Себебі мен қазір нақты айтқан жоқ, қай жылы қандай жерге жасалған. Рахмет көп-көп, тағы бір сұрақ көрмеймін, бір тыңдап көрейін. Саламатсыз ба, сіз эфирдесіз. Алло. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыз. Мен бүгінгі тақырыпқа орай сұрақ қояйын деп едім. Әскер қатарындағы балдар неліктен өз өздеріне қол жұмсайды? Жақсы, рахмет көп-көп сұрағыңызға. Жақсы, осы әңгімені де жаңа айтып жатырмыз. Әскер қатарынан қашу деген бір жылдар болды ғой. Әскер қатарында жүріп өзіне қол жұмсағандар да болды. Елімді қорғаймын деп барып барған жігіт не себептен осы өмірден түңіліп кетіп жатыр? Болды, ол дәл қазіргі кездегі, ал әскерден қашу дейміз ғой, ол соңғы мысалға сараптамаларға жүгінетін болсақ, дәл қазіргі кезде мыңнан, мүмкін 10 000-нан біреу ғана қалды қазір. Жоқ деп айтуға да болады. Дәл қазіргі кезде ол жоқ, әскерден қашу кезінде болды. Мынау әскеріміз жаңадан қалыптасып жатқан кезде 90-2000 жылға дейін ондай жағдайлар болды, оны жоқ деп айта алмаймыз. Алдағы қазіргі кезде олай жоқ. Дәл қазіргі кезде жастардың бойындағы мүмкін бұл өзіміз айтып отырған патриоттық сезімде дұрыс қалыптасты. Дәл қазіргі кезде қазіргі жастар қайда бара жатқанын біледі, неге бара жатқанын біледі. Сондықтан да мен ойлаймын, дәл қазіргі кезде бар әскерімізде мәселелер бар. Ол мәселелер әскерге баланы эфирді пайдаланып айтып өтейін, баланы жіберердің алдында мен ойлаймын бар ғой, баланы физикалық және психологиялық тұрғыда дайындап жіберу керек. Қосымша осы екі мәселені дайындап жіберсе ешқандай бізде мәселе болмайды. Жаңа айтып тұрған бәрі тәрбие ғой. Тәрбие. Бұл жаңағы айтып отырғанда әскер қатарына баратқан адамды тәрбиелеу жалпы неге батыр, не мақсаты не ол баланың баруы. Жаңа айтып отырған өз өзіне қол жұмсады деп, жалпы исламда да құранда да жазылған ғой, адамды өз өзіне өлтіру, қол жұмсау ол үлкен күнә. Бұның барлығы да біріншіден тәрбиенің олқылығы, білімсіздігі, нәзік жаңа отбасы, жаңа осы өзін өзіне қол жұмсаған адамдарды жалпы осындай іс шара болғаннан кейін артынан талдау жүргізіледі, зерттеу жүргізіледі. Сонда алып келгенде бұның моральдық психологиялық жағдайы, отбасылық жағдайы, қандай отбасына тәрбиеленген жағдайы, осының барлығына әкеліп тіреледі. Себебі кей бала болады әкесіз тәрбиеленген, кей адам жаңа нашар отбасында деп айтамыз, жаңа бір қолайсызда, иә, осының барлығы, осы барлығы жиналып келіп фактор осы баланың осындай іс әрекетке әкелуіне әкеп соғады. Отбасындағы ер адамның сонша тәрбиесі бөлек. Бұл арада жаппай өз өзіне қол жұмсатқан жоқ қой. Ну, бірақ бар ғой. Мыңнан біреу болып тұр. Ол жол бар, иә, деп айтайық, бар. Қазір теледидарда көрсетіп жатыр. Бірақ жаңа айтқандай, бұның барлығын әскерилерге жауаптастыруға болмайды. Дұрыс айтасыз. Дұрыс айтасыз. Жақсы. Кішкене қосып кететін нәрсе, жаңа әскерден қашу және өз өзіне қол жұмсау деп жатыр ғой. Бұрын кезде көп орын алды бұндай оқиғалар. Қазіргі таңда практика жүзінде біздің әскери бөлімдерде бұндай аз, өте аз әскерден қашып кету дейтін мүлдем жоқ деп айтуға болады. Ал өз өзіне қол жұмсау ол сирек кездесетін жағдай. Ал оның себебі әртүрлі, мында әртүрлі себептер болады. Сарбаздың, например, моральдық психологиялық тұрғыдан нашарлығы, отбасының жағдайы және де әрбір сарбазды әскерге жіберер алдын өзінің ата-анасы егер оған барлық жағдайды түсіндіріп жіберсе, ол отан алдындағы борышын өтеуге бара жатқандығын барлығын түсіндіріп жіберген жағдайда бұндай нәрсе
орын алмайды деп ойлаймын. Ішкі рухтың беріктігі керек бұл жерде. Отанға қызмет ету дегеннің өзі ішкі рухтың беріктігі. Себебі жұмыла жұмылдырық болмаса, отанды қорғау деген дүние мүмкін емес нәрсе. Жаңа бір керемет әңгімені біз бастадық. Жалпы қазақтың кез келген тәрбиесі дастарханнан басталған. Әйбе түскі ас кезінде, таңғы ас кезінде, кешкі ас кезінде әкешесі отырып балаға үлгілі насихат айтатын болған. А қазір өкінішке орай әкесі бір телефонда, шешесі бір телефонда, бала өз телефонымен. Бұдан кейін енді қандай баладан нәтиже күтуге болады? Оны жаңа айтып отырған теледидар бәріне де уақыт табу керек. Ол теледидарға да, телефонға да, жұмысқа да уақыт, ең бастысы уақытты үнемдеп соны пайдалану, ұтымды пайдалану керек қой. Жалпы барлығы да заманның қазіргі уақыттың талабы. Теледидар қарамауға мүмкін емес, телефонсыз тағы мүмкін емес, бірақ болашақ ұрпағың үшін жаның ашса, әрине уақыт табу керек оған. Дұрыс айтасыз. Жалпы қазіргі жағдайда бәрімізде, бәріміздің басымызда өтіп жатқан жағдай, осыдан таңертең кетеміз, кешке келеміз, яғни отбасы болып тек қана кешкі дастархан басында жиын аламыз. А бізде мектепте де сондай тәжірибе, балалардың барлығы әбетті мектептен түседі, гимназия болғасын көптеген қосымша сабақтарға қатысады, балалар таңғы 7:30-да келгеннен кешкі 5-ке дейін мектепте болады. Яғни сондықтан біздер ата-аналар жиналысында ата-аналарға айтамыз, барлық тәрбиені мектепке сырып тастаудың қажеті жоқ. Сол мына кешкі дастарханның өзінде бір жарты сағат тамашкенің өзінде де тарихтан айтылса, мәні бар, мағынасы бар танымды әңгімелер айтылса, сол жердің өзінде бала көптеген тәрбиені алып кетеді. Сол дастархан басында тамақпен бірге бойына рухани құндылықты сіңіріп отырады. Сол жерде тәрбиелену керек бала дастархан басында. Жаңа әскерді де айтып жатырмыз, яғни тұрақсыз болып келеді бала. Соны мана ниятқа кетіп жатқанын, қайда кетіп жатқанын, ол әскерден келгенде де ол елге жау шапқан жағдайда керек нәрсе екенін түсіндіріп, ұғындырып отырып, бұл жерде әкенің тәрбиесі өте зор болу керек. Қазіргі жағдайда өте көп жалғыз басты аналардың ер балдарды тәрбиелеп жатқан осындай мәселелерден келіп шығады. Бұл қоғамның бір өзекті тағы да хабарласып тұрған көрермен бар, тыңдап көрейік. Саламатсыз ба, сіз эфирдесіз. Алло. Саламатсыз ба. Алло, саламатсыз ба. Эфирдесіз. Жолдасым бұрын военный часта жұмыс істеген еді. Сол 215-ші бұйрық бойынша жұмыстан босатылды. Сол 215-ші бұйрық қанша жылға берілді, және сол часть командир алып қалып басқа командир келді. Сол 3 жылды күтпей бұйрықты өзгертіп жұмысқа қайтадан шығуына жолдары бар ма екен? Қазір жұмыссыз отыр еді. Жақсы, рахмет көп көп. Тақырыптан тағы да ауытқып кетіп жатыр. Мүмкін жолығатын жердің мекенжайын тапсыр. Қайда барып жолықсын? Осы сұрақ мәселесі бойынша. Біздерге келіп соғысын қорғаныстар жөніндері басқармасына, Евразия даңғылы 100-ші үй. Жаңа келісімшарт бойынша бөлім бар. Жеке бастың мәселесі. Жеке бастың мәселесі. Жеке ісімен танысу керек. Жаңа тағы да айтқанда, мен оның қазір не себепті, қай уақытта шығарғанын бәрін анықтап. Рахмет көп көп. Қорғаныстар жөніндегі басқармаға барып жолығыңыз. Себебі таза жеке бастың мәселесі, сондықтан жеке құжаттармен танысу керек бұл жерде. Самал Ерланқызы, бізде енді жаңағы ұлттық патриотизмді айтып жатырмыз, а бізде сонымен қатар өзге ұлыстың балалары бар. А олардың бойындағы қазақстандық патриотизмді қалай айтамыз? Олар жалпы Қазақстанды қорғауға, Қазақстанға қызмет етуге қаншалықты дайын? Қазір біздің мектептің өзін алып қарасақ, біздің мектепте 9 оқушымыз бар. Өзге ұлт ұйғыр, чуваш, орыс, украин ұлтынан көптеген балалар осы өзге ұлт өкілдері болып келеді. Бірақ та біздің балалармен, қазақ балалармен бірге тәрбиеленіп жатыр. Оларды біздер өзге ұлт деп бөліп алмаймыз ешқашанда. Таза қазақ тілінде сөйлейді, барлық шараларға белсене қатысады. Өздерінің бойында қарап отырсаңыз, сабақтарға қатысып артынан қарап отырсам, яғни Қазақстанға деген махаббаттары шексіз. Яғни бұлар қазақ елінде тыныштықта өмір сүріп жатқандарын, осы елдің қамқорлыққа алғандығын, осы елде өмір сүретіндерін мақтан етеді. Яғни оларды ұлт, басқа ұлттың өкілдері деп бөліп қарамауымыз керек. Қазақ балалармен бірдей бір отбасының баласын тәрбиелеуіміз керек. Осын сонда ғана олар өздерін еркін, тәуелсіз елде, осы елге қызмет етіп, осы елде тәрбиеленуін мақтан тұтатын болады. Рахмет көп көп, құрметті қонақтар, бізге берілген уақыт та аяқтала келді. Сондықтан пікірімізді қорытындылап шығайық. Аға, сіздің өзіңізден бастайық. Жалпы патриоттық сезім бұл қанмен келетін қасиет болса керек. Егер адамның бойында, ішкі дүниесінде жоқ нәрсені жалпы дарыту мүмкін бе? Мен енді ойды тұжырымдай келе, ол қанмен беріледі деп жатырсыз ғой, жаңа мен сөзім тағы қайталап айтамын. Тәрбие басы тал бесіктен. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілесің дейді. Сондықтан да ол отбасында көрген, түйген, түйсігіне барған нәрсе ол
қанмен сіңген нәрсе қанмен кетеді. Сондықтан да мен ойлаймын, әр азамат, Қазақстан Республикасы келген азаматы, отбасынан тәрбиеленіп, отан сүйгіштікті әкесінен, шешесінен, ананың сүтімен келсе, бар, қазағымыз әлі, Қазақстанымыз алға дамиды. Өйткені қазақтың бойында қазағым, Қазақстаным, отаным деген бар, бізде бар. Өйткені біздің еліміз, мынау ген дейді ғой, біздің қанымызда бар нәрсе, сондықтан да дұрыс әлі дамимыз біз. Жақсы. Жау жүрек бабаның ұрпағымыз дегіңіз келіп тұр, иә? Дұрыс, дұрыс. Рахмет. Самал, сөзіңіз. Жалпы мен айтқым келеді, жаңа осы жерде жалпы қазақстандық патриотизмге тәрбиелеуде қоғам, ата-ана, мектеп, бала болып, осы төрттігіміз түгел болса, мықты болса, бекем болса, онда біздің ортадағы баламыз Қазақстанына деген шексіз махаббатымен жақсы тәрбиеленген, патриоттық рухы биік баланы тәрбиелеп шығарамыз деп ойлаймын. Рахмет. Роман Сүлейменұлы. Енді алдағы болашақта тәуелсіз Қазақстанда жаңа болашақ ұлтжанды азаматтарды көруіміз келсе, жалпы тәрбиенің барлығын өзімізден бастау керек. Бала балшық деп айтады, одан не елеп шығарсаңыз, сол болады болашақта. Қазірден бастап осының барлығын қолға алатын болсақ, болашақта әлі де ұлтжанды азаматтарымыз көп деп шығады деп ойлаймын. Әркім өзінен бастасын дейсіз ғой? Әркім өз басынан бастау керек. Рахмет көп-көп. Ертуған. Бұл жағдайда бір Бауыржан Момышұлының керемет бір сөзімен бітіргім келіп, аяқтағым келіп отыр. Вот, жалпы тұлғаның адам болып қалыптасуына үш жағдайда тәрбие беріледі дейді. Ол ең бірінші ата-ана тәрбиесі үйіндегі, екінші мектеп қабырғасындағы тәрбиесі, үшінші әскери қызмет борышын атқару барысындағы тәрбиесі. Осы тәрбиеде жақсы тәрбие берілген болса, онда біз жақсы жастар тәрбиелеп шығамыз. Рахмет көп-көп. Құрметті қонақтар, біздің бағдарламамызға келіп, көрермендерге қажетті ақпарды бергендеріңіз үшін, өздеріңіздің пікірлеріңізбен бөліскендеріңіз үшін үлкен рахмет айтамын. Жұмыстарыңызға табыс тілеймін, аман жүріңіздер. Рахмет. Құрметті көрермендер, бізге берілген уақыт өз мәресіне келіп жетті. Біз сіздермен қоштасамыз. Эфирде амандықпен жүрсек, отанға, елге қызмет ететін ұлтжанды ұрпақ көп болсын.